28-ші эсебибиз. Гипотензадан қашықтық оңға тең ABC тік бұрыш бұрышын С бұрышын төбесі арқылы гипотензаға параллель жазықтық жүргізілген. Осы жазықтықтың катеттерінің проекциясы 30 және 50-ге тең. Осы жазықтықта гипотензасы проекциясын тап дейді. Яғни қараңыздаршы міне. Мен сізге гипотензадан қашықтығы 10-ға тең. Қашықтығы 10-тан ABC тік бұрышын С тік бұрышы дейді. С тік бұрыш біздерге A және B. Жазықтыққан қашықтығы бізге 10-ға тең дейді. Яғни A1, A1 10-ға тең. Мына жер B1 деп алайық. Бұл проекциялары. Үш бұрыш не? Ал енді бізде осы жазықтықтағы катеттердің проекциялары 30 және 50 дейді. Онда гипотензаны тап депті. Онда 10-ның квадратына 30-ның квадратын қайтеміз? Қосамыз. 30-ның квадраты 900, 10-ның квадраты 1000. Түбір астында бұл жерде 1000. Біздердің жерде 90 градус қой. Енді бұл жерде 10. 50-дің квадраты 2500. Оған 10-ды қосатын болса 2600. Яғни түбір астында 2600. Енді гипотензаны табуға бола ма? Болады. Яғни бұл жерде 1000. Гипотенза AB-ның квадраты бізде тең болады екен. Түбір астында 1000-ның квадратына қосамыз. 2600 квадратын қосамыз. Дұрыс па? Сонда бізде AB-ымыз шығады екен. 3600, яғни 60 AB-ымыз. Мынаның квадратын қоссақ. 3600, яғни 60 деген біз деген жауап шығады екен.